Мамельбаева Гульсара Сайлобаевна, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, Лисаков қаласы, номер 6-шы орта мектеп. 11-ші тақырып, 2-ші сабақ. Сәлеметсіздер бе, балалар? Бүгін отбасылық құндылықтар тақырыбының 2-ші сабағы. Жаңа сөздермен танысып, жаңа сөздерді жаттап, сендер бүгін сабақта сол сөздерге синоним табасыңдар, және мәтінмен жұмыс жасайсыңдар, интервью әдісі арқылы сұрақтарға жауап беріп, диалог құрастырасыңдар. Енді балалар, сөздерді дұрыс сәйкестіріңдер. Некелес, неке, өсім, ажырасу, қартаю, ұлғаю, сан, санақ. Жарайсыңдар, балалар. Оқылым 96-97 бетте, 5-ші тапсырма. Мәтінді оқып, мәтіннен себеп бағынқылы сабақтас құрмалас сөйлемдерді табасыңдар. Екінші тапсырмада берілген сөздерге мәтіннен синоним табасыңдар. Жануя, тіршілік, қуат, шын, үлкейген. Өзінді тексересіңдер. Жануя – отбасы, тіршілік – өмір, қуат – күш, шын – нағыз, үлкейген – өскен, ұлғайған. Тамаша, балалар. Үшінші тапсырмада интервью әдісі арқылы осы сұрақтарға жауап беріп, диалог құрастырасыңдар. Отбасы нені қалаушы құрылым? Дәстүрлі отбасы қандай негізінде құрылған? Отбасылық құндылықтардың негізгі ережелері неде? Отбасы бірлігі отбасынан алған тәрбие адамға қалай әсер етеді? Қандай жануя бүкіл қиындықтан өтеді? Осы сұрақтарға интервью әдісі арқылы жауап бересіңдер. Сонымен қорыта үй жұмысына көшеміз. Отбасы беріктігіне себеп болатын негізгі құндылықтарды диаграммаға түсіресіңдер. 97-ші бетте, 8-ші тапсырма. Кері байланыс жасаймыз. Аяқталмаған сөйлем. Мен сабақта үйрендім. Бұрын мен білуші едім. Сабақта түсінбедім. Түсіну үшін жасаймын.